Күз келіп, жиын тері науқаны қыза түсті. Осы тұста Аққулы ауданында дәстүрге айналған қарбызды өлкем фестивалі өтеді. Биыл да шара жалғасын тауып, 10-шы мәрте ұйымдастырылып отыр. Тәтті өнім фестиваліне 10 тоннаға жуық қарбыз жеткізілген. Аққулы ауданы көпшілікке дәмі тіл үйірер қауын қарбызымен танымал, көбі жасыл жидекті ауданның бренді деп атап кеткен. Тәтті өнім додасына арнайы жеміс жидектерден, қауын қарбыздан жасалған ерекше тағамдар тілді үйіріп қана қоймай, көздің жауын да алады. Келушілер назарына фестиваль төрінде көкөніс пен жемістерден жасалған ерекше көрме де ұсынылды. Шара Аққулы ауданының әкімі Руслан Мұхановтың құттықтау сөзінен басталды. Қымбатты фестиваль қатысушылары, күздің қызаналы мерекесіне келгендеріңіз үшін алғыс айтамын. Сіздерге мықты денсаулық, отбасыларыңызға бақ-береке тілеймін. Рахмет. Биылғы шара басқасынан өзгерек, себебі биыл ұйымдастырушылар фестивальді Аққулы ауданының орталығында өткізуді жөн көрген. Дәстүрлі сипат алған фестивальға ауданның 10 ауылдық өкірігі тәтті өнімдерін алып келді. Биыл ең кішкене өзгешелік енгіздік, дәл өзінің арбыздың туған жерінде емес, нақты осы аудан орталығында өткізіп отырмыз. Әр қайсысы өздерінің бір ерекше нөмірлерімен, ерекше бір мүсіндерімен, ерекше бір жаңа көріністермен көзге түсіп жатыр. Әр қайсы өздері бір жекелеген тағамдарын дайындап жатыр. Осы қарбызға байланысты түгелі. Қатысушылар қарбызды дойбы, қарбызды ұзақтыққа көтеру сайыстарында бақ сынады. Дүбірлі фестивальдің тағы бір шарты бойынша әр ауылдық округ музыкалық номер ұсынуы тиіс. Қатысушылар тіпті арнайы киім үлгісіне де көңіл бөлген. Қатысушылар арасында креативті көзқарасымен ерекшеленгендер де кездесті. Өте керемет күйдеміз. Енді сіздерге мына ұсынғым келеді. Сіздер балаларыңызға кола, пепси кола ішкізгенше, осы өзіміздің тиянақты шырынымыз, қарбыздың ішіне шығатын шырын, соны ұсынсаңыздар болады балаларыңызға. Өте керемет. Аққулы ауданының 30-ға жуық шаруашылығы қарбыз ісімен айналысады. Қабдолла Түсіпов 20 жылдан астам уақыт қарбыз өсірумен айналысып келеді. Енді өзіміз міне 20 гектайдар ектік продюсердан, бір сортты ғана ектік. Оны поливной жасады. Енді қазір заман, табиғаттың несімен заманда өз бір поливнойды нетуге дамыту керек болып отыр да. Соны биыл өзім биыл бірінші рет көрдім. Бірақ та біздің ауылда көп шаруашылықтар, мына жастар сол поливноймен қатты шұғылданып жатыр. Өте жақсы екен. Соны дамытамыз ба деп отырмыз. Аққулы ауданында 2000 гектар алқапқа қарбыз егілген, онда тәтті жидектің 40-қа жуық сорты өседі. Бүгінде өнімнің 90%-дан астамы жиналған. Ал шара соңы аудан өнерпаздары дайындаған Аққулы әуені концерттік бағдарламасымен жалғасып, келушілер мерекелік дастарханнан дәм тәтті. Осыдан 10 жыл бұрын бастау алған фестивальдің көкжиегі кеңейіп, Аққулы төрінде жылдан жылға жалғасын табары анық. Талбан болыңыр қиық деп, қалдырдың талайы сыйып кеп, қар ертіс толқында бағады, үр Алтай суларын жиып кеп. Ақмаржан Қалымбек, Медет Кәрім, Ертіс Ақпарат, Аққулы ауданынан.